Эй, әл тұрсың ба сен? Әй, қарағыма, ана беске сен түске дейін жүріп тұрсың ба? Бізде келім болғамыз, мынадай уақыттың үшінде кесеңіне бір қап шықыр жүріп тұстайтымызды. Әл тұрсың қой? Мама, таңертеңнен бері ауырып, әлсіреп тұрмын. Ой-бой, сонда не? Енен ұрсыған сайын жүрегің айын ебере ма? Сен не сонда маған? Мама, жүріңіз, отырыңызшы. Бірін сетім көрік, жүріңіз, жүріңіз. Мен таңертеңнен бері терім құрғап, жүрек қағысым жиілеп, сілеге көп шұбырып жүрді. Содан екен ғой әлсір екенім. Қарағым, не айтып отырсың? Адам етілмен дұрыстап түсіндірші маған. Мам, сіз әже боласыз. Әже? Рас па? Мен әже болам ба? Құдай, жаным, жаным, жаным. Әй, мен түс көрдім қой. Бәсе, мен ойлайым күні бойы неге. Неге көңіл күй жоқты? Жаным, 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 жаным. Ойбай, қаттықсып жіберген жоқпын ба? Жоқ, мама әлі ерте қой. Мен қазір ыдыстарым жуып, терезелерді бітірейін қалған, е? Терезесінес таста, қайдағы терезе, қайдағы ыдыс. Бүгіннен бастап ештеңе істемейсің, бәрін өзім істеймін. Ыдысты да жуамын, терезені де жуамын, тамақты істеймін. Сен тек аяғыңды аспанға асып жатсаң болды. Бар, ұйықта, жат, жат, жат. Бар, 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 өзім істеймін барлығын. Мен әже боламын. Біздің үйде шілде қана болады. Шілде қана, бесік той, тұсау кесер, шінде той. Ай, шіркін, ай. Ой, мен әже боламын. Бүгін қатты қуаныштым. Мамының да қуанышты кезін бірінші рет көруім. Тіпті маған үй шаруаларын жасатпай қойды. Аяғы ауыр болған сезім күшті екен. Үй жинамайсың, тамақ істемейсің, рахаттанып, қалаған нәрсені жеп отыра бересің. Қатты қуаныштым. Жоқ, үй шаруасын жасамайтына емес, жақында ана атанатына. Күшті сезім екен. Алло, мам. Қалайсыздар? Өзің қалайсың? Әй, енем мен ұрсып қасам, мен саған көмекте салмайды. Жоқ, бәрі жақсы бізде. Мен сізге бір нәрсе айтуға хабарласып тұрмын. Ұрыспайсыз ба? Мам, сіз тыңдағанда жоқсыз ғой? Сіз жақында нағашы әже боласыз. Құдай бере саған жәдем, сол құтты болсын, бақытты болыңдар. Жүкті болдым деп аяғыңды көкке көтеріп жатпай, көмектесі ба енеңе? Мам, ойымда маңызшы. Бізде бәрі ойдағыдай. Жарайды, мама, кейін хабарласам. Жақсы. Кім? Айсылым жан, ыдыстардың бәрін өзім жүріп қойдым. Саған банана келдім. Аяғасты қымыз құрт әкелдіп, менің майрам жерік көп жүрген жоқ бүкенің. Келін, шай дайындап бір оғыш, шөлдеп қалым. Бүгіннен бастап шайды өзім құям.
О, сенің қолыңында шай ішпегелі көп бөбет сағынық балдық. Әй, тоқта шайды неге сен дайындайсың? Осы келінді қуып жүргеннен саумысың? Қош қайдағын айтпай. Сен дайта дегенсің. Бүгін таңатқалы келіннің терісі құрғап, жүрегі жиі соғып, сілекей шөбіріп, сол екен ғой әлсіреп жүргені. Сенің денің сау емес, адам ауырып жатса, соң мәз бе қуанып айтып отырсың ба? Құдай ай, бұл жерде ешқандай аурудың диагнозы жоқ. Ата боласың сен. Ата? Иә. Жаз шықса бос, аллерген бар. Терісі құрғап, сілекей шұқырып жұр дейсің ба? Иә. Қой өзімді қолың ал қосын жылаған нес, ана келінесі қолса ұят болар. А, айтпақша, апама телефон соғып сүйінші сұрап қойдым. Бүгін бірінші рейспен шығып келем деді. Дұрыс. Ой, мен неғып отырым, кетейін. Қайда кетесің? Әй, ата болғалы жатқан жоқтың ба? Базардан бар тезірек тақия сатып алайын. Таптым. Ер тұғырылдап қояйық. Қош қайдағы тұрыптың атын. Аман есен тұсын деп аманбай қояйық. Мам, пап, ашылға не оған? Өзіне сабырлы болған әдем жараса дейі, қараш. Жақсы әке болатын сияқты. Ой, не оғы жатыр, айтсаңыздар? Құдайға шүкір, жомат, негіз екеміз жақсы тәрбие беріп біз. Мен? Әй, маған тарса жаман болмайды ғой. Ой, енді бізде адам шығарымыз, Айсұлуға не болды? Әй, Айсұлуға келінің терілері құрғап, жүрек қағысы жиілеп, артериал қысымы көтеріліп. Сілекейі шұбырып. Әлсірек бағын. Сонда мен әке болам бе? Түсінді. Баламызға да бала керек. Еттен бізге берем екен. Масқара болып жүрмейік, өзім бағам деп. Тыға? Жан, сөз жөнім ба? Үм-үм. Атана боламыз, да? Атанамның алдында өзімді әлі бала сезініп жүргенде әке атанайын деп жатырым. Мен де отырба болар жұмсайым. Велосипед әперем, PlayStation әперем. Ең бастысы, анау, туысқандардан қалған Касым жалбарды мектеп бітіру кешіне кейгізбейм. Новыйын әперем. Мама, мен жата-жата ішім пісіп кетті. Барып терезелі түрде берейін, ә? Тоқта қайдағы терезе өзім жуам. Саған бүгін келіндік қызметіне бүгіннен бастап от бұсқ. Барып жатып демал, қазір әжеңде келіп қалар. О, әже келеді ма? Ет салып қойыншы онда мен. Қайдағы ет өзім салам отыр. Әркім өз енесін өзі күтсін. Сен одан да доғдырға барып беш? Әй, доғдырға атан сапарып кесін. Иә. Ой, отыра беніш, папасы бар ғой. Мам, пап, тайлақ. Не бар мен аяғым ауыр ғой? Енді тұрейте емеспін ғой. Өз аяғымен барып келе берейін, е? Шай құп беш, мам? Тұра тұр шайында. Апам келгенше етім салы, бұл қолдатып асып қоймайын ба, е? Сен де өзің құйып шесалшы. Мен үшін бәрі алаңдап жүр. Қыздар,
сіздерге де кеңес беремін. Тұрмысқа шығыңыздар. Жаңа интернеттен ау детский креслоның бағаларын көрген. Ой, қымбат екен ғой ол әлі деген. Етірге алып қой керек сияқты. Етірге алып қой онда. О, айтпақшы бар ғой, бізге ана балабақшаға барып ертерек кезекке тұру керек. Ана кетіктің баласы ше? Сол бейіл бірінші сыныпқа барды, бақшадағы кезек енді келіпті дейді. Ой, дұрыс айтасың. Әй, тоқта. Немере ертең дүниеге келгенде қайда ойнайды? Үйдің іші тар ғой. Біз тез арада мына үйді сатуымыз керек та, ана ауласы кең үй алуымыз керек. Дұрыс. Онда сіз риэлторға хабарласыңыз. Әжемде келетін уақыт болып қалды, мен барып аэропорттан күтіп алайын ба? Иә. Құдай, жаным өзі серьезный болып қатты. Құлыңшынды болды. Құдай, жаным, байқап жүр, иә? Әлде қандай болып жүр өзінше. Әке ғой. Папа мен мама әлі күнге дейін мені еркелетеді. Ертең балам көзінше бетінен сүймесе болды ғой. Ай, бірақ олар оған қарамайды ау. Майра, қалай ойлайсың? Ұлы ма, қыз ба? Қыз болады әрине. Жоқ ей, ұлы болады. Қарасаңшы, арымдап асықтар жинап ақып келдім. Түу, сен де қоймайды екенсің. Егер жүкті келіншек бірінші енесін айтса, қыз болады дейді. Егер осыдан ұл болса, онда сен немереміз бір жасқа келгенше күнде домбырамен ән салатын боласың. Егер немереміз қыз болса, бір жасқа келгенше сен күнде табанын доқалап массаж жасап беріп отырасың. Дұрыс сұрақ бірдемайтын керек еді. Жарайды, келістік. Келістік. О, апам келді ау деймін. Ойбай, апам келді. Орамалым жоқ қой, мен басында тартып алайын. Кеше жұмыста коллегалармен қарбыз жегеміз ғой. Сөйтсем қарбыздан ұшынып қалыппын. Өзіме жалған диагноз қойыппын. Аяғым ауыр емес екен. Енді бұны үйдегілерге қалай айтам? Айналайын, құлыным. Қуаныштымыз. Бақытты болыңдар. Андағы суреттеріңді менің WhatsApp-ыма жібер. Не дейді тоғдыр? Жақсы дей ма? Ұл ма, қыз ба? Ұл да, қыздай. Егіз! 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 Ал, менің табаным рахаттанатын болды-ау. Енді біздің үйде күнде концерт болады. Майра, жүр, шайыңды жасап жібер. Шайдан бұрын, анау, есімін қалай қоямыз соны? Папа, біреу атын мен қойшы. Айта алмадым. Бәрі қуанышты болып жүр. Көңілдерін қимадым. Ай, онда егіз болса деймін, ана кімге айтып тағы бір бесік жасату керек қой. Жоғы, тайлақтың жатқан бесігіне екеу десе. Қайшы қасын. Бала бақшаға екеуін бірден берсек, жеңілдікте болып қалар. Болады. Тіпті сәбилеріңді маған әкеп тастайтын күндеріңде болады. Ертегілерімді есіме түсірім керек қой. Аны екеу екі жатып, менің мазамды алып жүрір. Мазаңызды алады қой сізді. Апамды айтам, бұрын тайлаққа тасетін еді қой сарқытты тойдан. Енді шөберелеріне тасет, тайлаққа бізге дім жоқ шығар, ә? Әрине, сендер қалдыңдар қой. Біз қаз ақылдасып берейік барып. Дұрыс-дұрыс, ақылдасынар. Қандай тәрбие беретіндеріңді ақылдасынар. Бірақ ертең атамның баласымын деп жүрсе, ренжімеңдерінен беремін. Тайлақ, мен саған бір нәрсе айтуым керек. Менің аяғым ауыр емес. Балмалдап тұрсың ба? Жоқ, сен түсінбедің. Бізде ешқандай бала жоқ. Енді? Қарбыз жегім ғой, содан ұшынып қалыппын. Жүрегім содан айнып жүр екен. Сен де қызықсың, ертерек айтпайсың ба? Папа дайындалып жүр, ата боламын деп. Сақал өсіріп жүр. Мен қайдан білемін, өзім енді білдім. Үйдегілерге қалай айтамын, соны айтшы. Ертерек айту керек, болмаса үлкен проблема болады. Өй, сен де бір, жүрші.
Ойбай, апана Нұрсұлудың егіз немересі бар ғой, егіз қыз алып келді. Енді бар ғой, құдалары бай, мен сізге айтпайын, сіз сұрамаңыз, мен айтпай-ақ қояйын. Не әкелген? Масқара енді үт тұстапты. Ауылды шулақты деді ғой енді. Ауылды шулақ. Келінің артынан әкелген заты бар ғой, масқара аналар. Не? Пап, мам. Сіздерге бір нәрсе айтайын деп едік. О, мына риалтор. Алло. Иә. А мен міне шығам, шығам. Аха. Жа, бес тапсырып қойған ғой. Қос-қостан алтын енесіне, алтынмен аттап, күміспен саттап, анау деген сөйлей алмай, шубының түр-түр үйт тұстаған ғой. Болмады. Мүмкін бұлай істейміз. Сен папаға, мен мамаға айтып көрем. Жарайды. О, қалаған бағаңыз ғой түспірім дейсің бі? Жақсы ғой. Ал мен $1,000,000 десем қайтесің. Жарайды, ол енді еңбегіңе келсеміз ғой, клиентіңді жібере бер. Ия үйде болам, ия, дайындап қоям. Папа? Уайымдама, шілдеханада да өзім асаба болам. Сізбен сөйлесін деген ғой, кеше жұмыста коллегалармен тамақ шық. Ой, Айсұлу, жұмысқа да өзім орналастырам дейм. Бірақ енді о жағын ойлағандарым қазірден өте жақсы. Бірақ оның қараш әлі бала бақша бар. Мектебі бар, жоғарғы оқу орны бар студент болады. Қайда уақыт деген жетеді ғой. Қазір ана риэлтор келеді, мен үйдің құжаттарын дайындап қояйын. Домбыраңды жеңе шай, қолың алыш аяй. Мама. Ау. Сізбен сөйлесу керек еді. Айта бер. Немеремнен мен айтайын деп тұрған жоқпын. Өткенде Айсұлудың бір құрысы жүрегі айнып ауырып қалған ғой. Иә? Сөйтіп үйдегілерін айтып қойып жүктімін деп. Содан? Сол күні больницаға барып тексерілсе қарыздан ұшынып қалған ғой. Сөйтіп үйге келсе үйде бүкіл туысқандар жиналып алған. Сөйтіп қыз айта алмапты. Бірақ соғының кешкісін мойындаған ғой, жүктемес екен. Жындымай, бірден айтпай ма жүктемесін деп, соншама ат-енесін аяп. Менің елім сондай болса, жанын шығарар едім. Не пісіріпсіз? Тамақты, көріп тұрсың ғой. Осы жолда болмады. Тез етіп айтпасақ, үйді сатып жіберулері мүмкін. Әжек айту керек, үлкен кісі түсінігі бар. Әже, сізге бір нәрсе айтайық деп едік. Иә, өте маңызды нәрсе. Келетіндеріңді білгем. Атаңға айтқалы біраз болды. Енді сендердің өздерің аталарың бар. Ана шөберенің фамилиясын Жомартқа жаза беріңдер. Немере келінімнің аяғы ауыр дегенде қуанғанымды айтсам ғой. Енді шөберенің қамын ойлау керек. Содан жаңағы бар жиған тергенімді, пенсиямды бәрін қосып, одан үйді сатып, неке шөберемнің қамы үшін бәрін осында салдым. Сөй, апа, үйді неге саттыңыз? Қажет жоқ еді ғой. Біз сізге басқа нәрсе айтайық деп едік. Әй, мә, ұста. Басқа нәрсені бар жүгір, ана әкешелеріңнен сұраңдар, барыңдар. Түртпа мен ау, беріп жесі маған. Неғы отырсындар, барыңдаршы, барыңдар. Амал жоқ енді, барлығын көзінше өзім айтуыма тура келеді. Апа! Өз балан өзгенше, немере өлгенше дейді, немере тәпті болатын шығарам бай, а? Көреміз ғой берса. Енді әулеттің үлкені өзіңіз сіз. Егіздердің атын өзіңіз қойыңыз. О, дұрыс. Кішкентай ғана Бота ханым. Тайлақтың атын баяғыда өзім қойғам. Енді ол жетет, екеуің ата әже болыңдар. Өздерің ғойыңыз. Онда біз қойық.
Мерғали Шамғали деп қояқшы. Ооо, Шамғали деген мұна, кім Әбдіғаппардың барасын аты ғой? Несі бар? Егінбай, Жемісбай деп қойсақ та болады. Ой, қойш. Не? Ойланбай шеш, Егінбай сол ерте өскенде не арпа бидай деп еркелетеміз ба? Сен өзің ойлан, мағынасын қарасаңшы, егінге бай болсын, жеміске бай болсын деп отырмын ғой мен. А? Апа, Мерғали Шамғали деп қоямыз. Сонда Мәке, Шәке деп еркелетеміз. Аяғым ауыр емес менің. Кеше жұмыста қарбыз жеген содан ұшынып қалыппын. Сіздерге айтайын десем, өзімді кеш білдім. Бар терден сұрт біл. Мен де бар, бана жаңа балабақшан тізімінен алдым. Отыр, қайда барасың? Немерейлі болғанша кезекте келіп қалатын шығар. Шәйіңдесші. О, ассалаймағалейкум, апа, қош келдіңіз. Жеңеше, неске сәлем. Мына шөлдеріңізді қандырайын деп, егіз қарбыз алып келеміз сізге. Егіз қарбыз дейді. Егіз, не болды? Не күліп атсыздар? Махаббат жүрегі ғажап әнге оласқан айнала ғашықтық сезім мәңгі дастанға Бүгін мамамды қатты ренжітіп алдым. Бірақ мен бұндай жағдайға тап боламыз деп ойлаған жоқпын ғой. Қараңыздар, кішкентай Саби бізге үлкен қуаныш сыйлаған. Аз ғана уақыттың ішінде ана болу бақытын сезіндім. Өте керемет сезім. Сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Бұйырса, сол күнге де жетерміз. Эй, не істеуісің бала ұқсап ойнап? Не сенің әйелің қарбы жеген сайын жүреміз бе алданып? Бар бөлмелеріңе. Тұр!